Оралда да ондаған жыл бойы құрылысы тұралап қалған нысандар бар. Қазір қаңырап, иесіз ит пен құстың мекеніне айналған. Тарихи шаһардағы түйткілге тілшіміз Ерденбек Жылқайдарұлы үңілді. Мына он қабатты тұрғын үй қаланың қақ ортасындағы Абай алаңында шаһардың тарихи бөлігінде орналасқан. Негізінен 2-3 қабатты ғимараттардың сәулет композициясына кірікпейтін өз алдына 10 шақты жыл бойы қаңтарылып тұр. Күнде көргесін әкімдердің де көз үйренген сыңайлы. Неге тұр деп жатқан ешкім жоқ. Ал мына тұрғын үйде 2010 жылы қоныс тойы тойлануы тиіс еді. Бірақ бүгінде қаңғыбас кезбелер мен бұралқы ит мысықтың мекеніне айналыпты. Мердігер астаналық мекеме екен. Айтуларынша банктен несие алған. Қымбатшылықтың кезекті толқыны соққанда қолдағы қаржыға құрылысты аяқтай алмапты. Банк тарапынан уақытылы қаржы бөлінбегесін біздер қосалқы мердігерлермен де келісімдерді үздік. Өйткені оларға ақша төлей алмадық. Бір проблеманың артынан өзгесі де туындады. Өз кезегінде қарызын қайтара алмаған компанияны банк сотқа сүйрейді. Есепшоттар тұтқындалғасын құрылыс та тоқтайды. Қазір нысан бәс саудаға шығарылған. Құны 240 миллион теңге. Компанияның қызметкерлері алдындағы қарызы 10 миллион теңгеден асады. Соған байланысты бітпеген құрылысқа шектеу қойылды. Бұл нысан бірнеше мәрте саудаланды, бірақ ешкім қызықпады. Сақалды құрылысқа қызығушылар табылған жағдайда да жаңа қожайын ең алдымен техникалық сараптама жүргізуі міндетті. Өйткені ұзақ уақыт күннің көзінде жауын шашында тұрған құрылыстың беріктігі кемейтіні бесенеден белгілі. Уақыт өте келе табиғи жағдайларға байланысты бетонның сапасы жойылады. Сол себепті тиісті техникалық зерттеулерден соң бұл үйді пайдалануға беруге бола ма жоқ па сол жөнінде тиісті қорытынды шығарылады. Пайдасыз болған күнде толықтай бұзылуы да ғажап емес. Қазір қаладағы сақалды құрылыстардың санын анықтап алдағы тағдырын айқындау мақсатында өңір басшысының тапсырмасымен ведомствоаралық комиссия құрылуда. Әрбір қараусыз ғимараттың жайы жан жақты зерделеніп апатты күйдегілердің бұзу туралы шешім шығарылмақ. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Руслан Ғазизов, хабар 24.